Девушка. Девушка. Это мама хорошего молодого человека. Франко, Франко. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Сіздермен бірге әдеттегідей JM Pranks. Бүгін жаңа пранк. Егер сіздерге біздің жаңа пранкіміз ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, достарымызбен бөлісуді ұмытпаймыз. Ал ендеше не істейміз? Бастаймыз. Кеттік. Можно меня передать? Мы сейчас спешим. Просто она, вот она стоит. Пожалуйста. Скажите, отгони. Давайте. Гуля зовут. Хорошо? Спасибо. Все хорошо. Пошли сразу так пойдем. Вон оттуда, потом дальше пойдем. Тағы не керек саған? Не жолайсың а? Туй бір. Ғанидан деп айтасың, алмады ма? Ғанидан? Сен түрің нормальный болсын, девушке передай, он говорит, я обидел, короче. Обидел девчонку, говорит. Ну, надо самому попытаться. А? Надо самому идти. Мен көрсе қазір неғып кетеді ше, өтініш. Ғанидан деп бересің. Ты нормально одет? Қаяққа беру? Өтініш мәз. Не деп айтады? Ғанидан деп берсін. Атым сен, Сармұхан, Қажымхан, Сармұхан. Қызымды ренжітіп алып едім, қызымды ренжітіп алып едім деймін ба? Иә. Ғанидан деп бере салсын мына. Қайда қалды? Өтініш. Жатыр ма? Иә. Есімің ба? Есімің? Есімің ба? Қызым Гүля. Қызымды ренжітіп алып едім да мен ше. Қызымды ренжітіп алып едім ана ше. Аты Гүля. Мынаны бере салсын, Ғани беріп деп айтсаң болды, хорошо? Ғанияға беріп деп айтсаң болды, хорошо? Ана қызға ма? Да, мына қызға, иә. Нормально ба? Ассалаумағалейкум, жігіттер. Жігіттер, сенде бір просьба болып тұр, короче. Қызымды ренжітіп алып едім да, короче. Мынаны менен беріп жіберсің бе қызыма? Мына Ғани брат беріп жіберді деп беріп жіберші, хорошо, өтініш. Хорошо? Кім береді, сен бересің ба? Өтініш. Қай жақта осы? Мына. Гуля аты. Аты Гуля да, Ғани брат беріп жіберді. Бересің де, ары кетесің. Кетіп ме, полиция. Жоқ, бересің кетесің, Ғани брат беріп жіберді деп болды әшейін, өтініш. Мен өшіріп тұрамын өзім. Хорошо? Просьба сендердің, ё-моё. Басып бере саласың ба? А сен бере салшы, өтініш. Красавчик. Өтініш өшіріп тұрамын. Ғани брат беріп жіберді. Гуля деп қақырады ма, ма? Теуіп кетпей ме? Теуіп шипейді. Мына жерде айналып бала. Жо, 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 жо. Көрейік. Саламатсыз ба? О, Саламатсыз ба? Мынау маған ба? Рахмет. Беріңізші, беріңізші. Ана бер, ана бер. Пранк қой, пранк қой. Бұл мына маған ба? Гулясың ба не сен? Бұл Гуляға арналған ғой бұл. Ассалаумағалейкум. Сенде бір өтініш бар еді. Мен қызымды ренжітіп қойдым да. Мына менен беріп жіберсең, маған Ғани беріп жіберді деп. Қай жаққа берді? Анау ана тұр ғой қыз. Өтініш. Апарып бере салшы, өтініш. Ғани, Ғани брат беріп жіберді деші. Өтініш. Жоқ, қой, біреуін. Жоқ. Ай. Ғани ағам беріп жіберді деп айтып бере салшы, өтініш. Аты Гуля. Хорошо? Қайсы тұр анау? Анау, ала курткадағы. Ана тұр ғой бұл. Қой, ал. Ей. Бере салшы, өтініш. Бере сал тұр. Қайсысы? Анау артта. Анау, анау. Ғани. Ғани, мен атым Ғани. Той, тағы не керек саған? Ұятсызсың. Ұялмайсың ба? Мен емес қана берді ғой. А? Брат берді, Ғани брат. Кім берді? Ғани брат. Сен есімің кім болады? Менікі ма? Мен Ғани емес. Пранк қой, пранк, пранк. Жоқ, пранк. О, маған ба? Рахмет. Гуля. Ғани браттан. Ой, қайтадан сен ба? Ғани брат. Қалмайсың, ұятсыз сен. Ой, бір әкелші бер енді. Бер әкел. Пранк, пранк, пранк. Помните ана. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар жігіттер? Сендерден бір өтініш болып тұр ғой. Мына қызымды ренжітіп алып едім да мен ше. Мына елканың қасында тұр да қызым ше. Сол мынаны күлмен нені апарып берсінші, өтініш. Иә, Ғани брат беріп жіберді. Сол елканың қасында тұр. Бала курткада, өтініш. Ғани брат? Иә. Ғани аға беріп жіберді деп айтсаң болады. Аты Гуля. Анау ма? Білмеймін. Ғани аға беріп жіберді. Сен қуаншық түрте ғой, мына бере ғой. Осы ма? Алты тұр? Мына слушай ма? Слушай ма? 27. Өтініш бар да. Қызымды ренжітіп алып едім. Сол мына апарып бере салшы, өтініш. Апарып бере, өтініш. Анау, Ғани, Ғани брат беріп жіберді десең болды. Гуля ғой. Ғани брат, иә. Не ғой Ғани? Хорошо? Он девушка, который куртке? Да, да, да. Девушка, извините, вас будет? Это на меня, спасибо. Да, Лена. Ага. Как ваше имя? Алихан. Шынар. Қызымды ренжітіп алайын да мен ше. Қызымды ренжіттім да мен, түсініп жатсың ба қазақша? Жоқ. По-русски можешь, да? Я свою девушку обидел тоже. Можешь передать? От меня, пожалуйста. Ей? Да, да. Скажите, если она не примет, что? Посмотрим. Девушка. Ой, спасибо. Наперся. Ассалаумағалейкум. Жігіттер, бір просьба бар есіңде. Қызымды ренжітіп алып едім да мен ше. Мына гүлді апарып бересің ба? Братан. А? Аны кетіп бер. Жоқ, анау тұр. Беріп, беріп. Ғани брат беріп жіберді болды. Хорошо, аты Гуля. Девушка. Ой, Қолың қолың. Ассалаумағалейкум жігіттер, қалайсыңдар? Сендерден бір өтініш болып тұрған еді. Қызымды ренжітіп алып едім да мен ше. Мынаны сендер қормен барып, Ғани сені жақсы көреді деп мынаны жібересіңдер ме? Андиана. Отыр. Давайте подходим, толпой говорим. Давай, вы дайте, короче, Да, давай. Я понимаю на казахском, что. Давай, давай, пойдем вместе. Ты что сказал? Сейчас, сейчас. Девушка. Девушка. Это мама с вашего молодого человека. Вы такая красивая. Ты по-русски понимаешь? Да. Я понимаю казахский, что. Какая ты красивая! Какая ты красивая, Ежи. Хотите хорошее настроение, позитивное настроение? Смотрите Джем Пранкс. Самые лучшие приколы и пранки в Шымкенте. Алға! Ай, молодец, мала, молодец, молодец, молодец.